Қазақстандық аралас жекпе-жек майталманы Арман Әшімов Арлан MMA Pro Team командасымен келісім шартқа отырды. Ember Global тұжырымының уақытша чемпион атағына қол жеткізген Арман Әшімов Арлан MMA Pro Team командасының қатарына қосылды. Dana White Tuesday Night Contender сериясы турнирінде өнер көрсететін Мұстафа Өстір енді еліміздегі ең мықты аралас жекпе-жек командасының өкілі болып отыр. Арманның команданың қай құрамына кіргені әзірге белгісіз. Айта кетейік, Арман соңғы жекпе-жегін Ресейдің Орынбор қаласында өткен Ember Challenge 104 турнирінде бразилиялық Флавио да Сильва Сантосқа қарсы өткізіп, төрешілердің браузден шешімімен жеңіске жеткен. Енді ол 30 маусым күні болатын Dana White Tuesday Night Contender Series турнирінде сынға түсу керек. Осы жекпе-жекті жеңіске жететін болса, автоматты түрде UFC-ге жолдама алады. Көрсетілім 1xbet қолдауымен шығарылды. Жоғары коэффициенттер мен жылдам төлемдер. Төмендегі сілтеме бойынша өтіп, 65 000 теңгеге дейін сыйақы ал. Ал қазақстандық жеңілмеген кәсіпқой боксшы Батыр Жүкенбаев Golden Boy промоушеніне өтуі мүмкін деген ақпаратты бұрында таратқан болатынбыз. Енді ол Golden Boy тарапынан нақты ұсыныс түскендігін хабарлады. 29 жасар Жүкенбаев профиде 2015 жылы дебютін өткізген болатын. Барлық 18 кездесуін Канадада өткізді. Жеңіліссіз келе жатқан жерлесіміздің еншісінде WBA Continental America және IBF Intercontinental белбеулері бар. Дәл қазір маған Golden Boy-дан ұсыныс түсті. Алда осы ұйыммен үлкен жоспарларым бар дейді Батыр. Қазір сәтте оның құқығы канадалық Eye of the Tiger Management компаниясына тиесілі. Бұл ұйым американдық нарықта Golden Boy-мен тығыз қарым-қатынаста. Компаниялар біріге бірнеше боксшылардың істерін жүргізіп жүр. Олардың араларында орта салмақтағы IBF экс-чемпионы канадалық Давид Лемьо да бар. Промоутермен бірге жұмыс жасауды жалғастырамын. Бізде бәрі жақсы. Онымен 2 жылдық келісім шартым бар дейді Жүкенбаев. Eye of the Tiger Management-тен байланыс туралы. Естеріңізге салайық, Golden Boy-дың ең танымал клиенті мексикалық Сауль Канело Альварес болып табылады. Оның еншісінде орта салмақтағы WBA Super және WBC Franchise, екінші орта салмақтағы WBA Regular белбеулері бар. Қазақстандықтардан бұл үймен Руслан Мадиевтің келісімі бар. Бұл жартылай орта салмақта жұдырықтасады. Ал MMA бойынша ресейлік белді промоушен ACA қазақстандық Георгий Кичигиннің қарсыласының атын атады. Ұйымға жаңадан ауысып келген жерлесімізге олар Магомед Сайгид Алибековты қарсылас ретінде таңдап отыр. Кичигин Алибеков кездесуі бойынша жұмыстар жүріп жатыр. Георгий ACA-ға ауысқан сәтте Сайгид онымен кездесуге құлшыныс білдірген болатын. Ал бұған Кичигин ауызша келісімін берді. Егер оқыс оқиға орын алмаса, аталмыш жекпе-жек 11 шілде күні Краснодарда өтетін ACA 106 турнирінде орын алады деп жазды ұйымның Инстаграмдағы ресми аккаунты. Естеріңізге салайық, Магомед Сайгид Алибеков 2017 жылы қазақстандық Қуат Хамитовпен кездескен болатын. Ол кезде жекпе-жек басым дауыспен Алибековтың пайдасына шешілген еді. Бейне материал ұнаған болса, лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.